сол хабарласып жатыр. Хабарласқанда біздің айтатынымыздың шарттарымыздың бәрі, мына бірінші әуелі тазалық сақтау керек. Аяқ жабық болу, етек жабық болу, жең жабық болу керек, күміс білезік тағу керек, орамал тастамау керек, дәретпен жүру керек. Күміс білезік болу керек. Өйткені күміс білезік дейді. Ол деген әрбір келген адамда болмау керек шығар енді. Жоқ, енді көрдіңіз бе, мынандай осындай бала көтермеген, осындай қыспаққа түскен, сосын көбісі мына көтерілген ауру, осылардың бәрі бұл рухани ауру. Бұл мына тектің ана текте тұрған кейін қарай мына имандар шатаққа айналып кеткен, сол тектің қайтадан мына өмірге бейне алмай қалуынан болды да, тек жоғалып отыр да. Сондықтан олар басқа тек туралы бір тек дегеніміз өзі ол Құранда бұл тек туралы ашық жаңағы ескертуге, сендерді деген, сендерді топырақтан, жыныстық тамшыдан, сосын қаннан, бейнелеген және бейнеленбеген кесек еттерден жараттық тектерін тану үшін деген. Яғни көрдіңіз бе, төрт тек бар: топырақ, мінекей топырақпен байланысты, сонан кейін атаның, шәкәрімді айтқан атаның шауқаты дейді, мына еркектің шауқатына байланысты, ол да тек мінекей, сосын әйелдің қаны мінекей үшінші тек, мінекей төртінші тек, міне бейнеленген бейнеленбеген кесек еттерден деген. Яғни бұл бейнеленбеген кесек еттеріміз, ол не, ол мына етіміз, біз жындық қуатымыз, малымыз. Соны кезінде әл-фараби атамыз ғұламалар айтып кеткенде, ай астында төрт тек бар, жайылған жерге төсек дейді. Осы жер бетіндегі біз осы төрт тек, біздің ұлтымыз, руымыз, немізге қарамай, біз осы төрт тек, және оған дейді аспаннан жалғыз әсер бар дейді. Жалғыздан бүкіл аспан мүліктерінің бәрі ол осы бесінші текке жатады да. Сол бесінші текті біз меңгеруіміз керек. Бесінші тек деген не осы? Біздің осы ақылымыз, иманымыз бәрі осы беспен байланысты. Бес бересі алты аласың бар ма, менде дейді қазақта бір не бар, мақал бар. Бес бересі алты аласың бар ма дейді. Бес деген сан көбінесе мына аналық қуат, жанмен байланысты, әйелдерімізбен байланысты. Сонан абай атамыздың осы бір ақ сөзбенен бір неменкін: анадан төртеу, атадан алтау туғанмын, жалғыздық көрген жайым жоқ деп. Жаңағы періштелік, жалғыздық деген періштелік. Біз адам болып періштеге айналатын жалғыз болып қана өтеміз. Мына бармағымызда соның белгісі бар, жалғыз болып өтеміз. Енді осындай біздің ежелгі тектеріміз ұмытып қалғанбыз, бәрімізді кезіндегі осы адамның ұрпағымызға әулиенің айналып келгенде, жәннаттықпыз бәрімізде, бәрімізде жәннаттық тегіміз тұр, жәннаттық белгіміз тұр. Маңғыстау жақта мына зираттың басынан да шығып тұрған ағаш көрсетіп, басын күнге жалғанып тұр дейді. Сол тектің, енді тек ағашымыздың, біздің соның жапырақтар, иман жапырақтары көктегі жұлдыздар. Біз сол жұлдыздан иман жапырақтарын пайдаланамыз, ажыраймыз, керек қуатымызды аламыз да ажырақпағанбыз. Толық жұлдыздарға, өзіміздің жұлдыздарымыз жалған алмағанбыз. Маңдай жұлдыз дейді, оң жұлдыз дейді, сол жұлдыз дейді. Сонан кейін осы мына баласыздық, осындай бақытсыздықтың бәрі сонан пайда болады. Енді сол қайттан иман текке жалғану үшін біздің сол ата бабаларымыз салт дәстүрін қайта орнату керек. Сондықтан біз осындай талап қойғаннан кейін көбісі сол талапты орындай алмайды. Бір жағынан біреуінің күйеуі дұрыс болса, әйел дұрыс емес меңгере алмайды. Әйел дұрыс болса, күйеуі дұрыс емес. Бұдан енді не істейміз? Бұның біздің шартымыз талап, бұдан төмен түсе алмаймыз. Өйткені оның төмен түссе көзіміз кірлейміз, сондықтан болмайды. Бірақ енді бұның енді екі аралық бізбен жалғастырушылар болу керек. Яғни қазір мына дін министрін алып та масқапты қорғап шығатын осы біздің елбасымыздың осы саясаты дұрыс емес. Қазір енді әділдік болу керек. Әділдік қаяқтан болу керек? Әділдік амалмен болу керек. Негізі әділдік бар ма? Әділдік қазір жоқ. Әділдік жоқ, себебі жоқ, иман жоқ. Иман жоқ болды ма әділдік? Әділдік неге? Әділдік болды ғой, енді бәрін мүлде жоқ деуге болмайды. Қазіргі осы түк жұмыс істемейтіндердің өзіне үкімет қазір ақша беріп қойып жатыр. Ауылға барып жатсыз, ауылдарға аралай қалсаң, еккен егіннің, баққан малының бәрін ақша төлеп отыр. Ол қандай уақыттарда болды? Міне қараш, оның бойының ананың еңбегі анаған татымайды. Біз кезінде еңбек етіп көрдік қой. Қазір мына біздің жасаған еңбегімізден алған біздің алатын қана қаражатымыз, ақшамыз, малымыз көп. Бірақ енді соны біз енді рухани тұрғыда білімге, оны қасиет меңгеруге неге жұмсайтын, сондай халық аллатаға біздің қолымыз сондай босатып қойған ғой жерімізге. Міне әділдік не, осы біздің саясатпен біздің ғұрпымызды жойып жіберді, біздің осы ата дәстүріміз жойып жіберді. Қазір Жүсіп жолы дейді, мінекей имамдардың ешқайсысы қазір аянды, мен бір қарапайым аяндарды жұрт айтсын, жоруды білмейді. Яғни Жүсіп жолында жалғанбаған, тура жолдамыз дейді. Түс туралы негізі көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Бұл неден пайда болады?
әрбір адам адаспау үшін мейлі сен емшіге бар, мейлі сен басқа бір жерге бар, мейлі сен дәрігерге бар, түс көре білу керек та мінекей. Түсте егер де сен түс көре білетін қасиетің болса, аян болса, Құдай сені адастырмайды. Сол емшінің дұрыс емес екенін, сол емнен сен дәрігерге барғанның өзінде, сол сен дәрігерден ем алатынды, алмайтынды Құдай саған ескертіп отырады. Сондықтан түс көруді халыққа үйрету керек, соны білім беру керек. Сол білімді кім беру керек? Осы біздің мына діншілер беру керек. Осы білімді кім беру керек? Осы біздің тарихатымыз, мазхабымыз, мына ата жолымыз халыққа біз түс көруді үйретуіміз керек бірінші. Түс көрудің жолын. Түс туралы кешесі. Мен жаңа өзім священник досыммен сөйлескенде айттым. Түс туралы нал дейсіз. Түс дейді бізде деген енді дұрыс қарамайды дейді түске. Түс деген бізге саблазын дейді. Саблазынға біздер саблазыннан біздер арылу керек. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Сондықтан масхабтар да солай айтады. Масхабтар да масхабтар солай айтады. Себебі неге? Түс деген мына адамның өзгерген сайын жанының қуаты өзгерген сайын қазір біздің жанымыз сол Мұхаммед пайғамбардың келген кездегі жандай емес. Біздің жанымызда қазір қаншама білім бар. Біздің қазір бұрынғы енді арабтардың әйелдері мен қазақтардың әйелі бөлек. Себебі арабтардың мына өлкелерінде әйелдерінде білім жоқ жаппай. Біздің қазір қазақ әйелдерінің бәрі еркекпен бірдей көлікті де жүргізіп жатыр, инженер де болып жатыр. Осылардың бәрі жандағы білім ғой. Бірақ есесін біз екінші жағын жоғалтып алдық та, мына жандық, мына жалғануды, жанның тәрбиесін жоғалтып алдық. Арабтар жанның тәрбиесін сақтап тұр. Бірақ олар ділін өсіре алмай жатыр. Міне осындай қарама қайшылық, сендер қарама қайшылықта бір біріңмен жақсылыққа жарысасыңдар дедің ғой. Енді түсті ол кішпесеңдіктің айтатын себебі олар арам жейді, олар арақ ішеді. Сонан кейін оларда ол түс арақ ішеді. Иә, арақ ішеді. Міне көрме, арақ ақыл ғой енді. Ол теріс ақыл алады ғой сырттан. Ол өзінен таза, біз арақты өзімізде таза не қылуымыз керек. Өзіміздің тәнімізден дайындауымыз керек. Ақылды қанға қуат. Ол Құранның үнімен байланысты болу керек. Күнделікті Құран оқып отыруымыз керек. Әрбір жеген тамағымызды Құран оқып жеуіміз керек. Бисмиллахиррахманиррахим деп барып неғылуымыз керек. Біз ана адамды араластырмауымыз керек. Сондықтан енді масхабта қалай осылай жалаң аяқ намаз оқып жатыр, жалаң бас намаз оқытып жатыр. Тек қана осы Құран үнінде масхабта жалғандырып жатқан жоқ. Олар тек қана тәпсір біліммен ғана өмір сүргеннен кейін масхаб имамдардың өздері санаулы ғана арасында түс көретіндері. Өздерінің өзі түсті меңгермегеннен кейін халыққа олар қалай сонда түс көріңдер деп айтады. Әрине олар өздері білмеген нәрседен қорқыныш пайда болады ғой. Өздерінің ақылы жетпеген нәрселерден міндетті түрде қорқыныш пайда болады. Сондықтан қазір масхабта ол түс көруді үйрете алмайды. Түс көргенмен де жалаң аяқ жүрген соны мешітте тұрып айтатын болса, жалаң бас жүрген адам түс көре алмайды. Бас терісі қатып тас болып қатады. Бауыр өзгереді, қаның өзгереді. Қаяқтан сен де түс көресің? Сенің жаның ішіңнен шыға алмайды да. Жаның бостандыққа шыға алмайды. Сондықтан енді тағы да бір түс көрудің бір несі. Біздің қазіргі жеті жаманшылықтан жаным, біздің жандарымыздың бар қараңғылыққа түсіп қалған. Біз ешқандай түс көрмейміз. Өліміз былайын шыққанда. Біз тіреміз. Тірі адам түс көреді. Тірі адам аптасын, ең болмағанда аптасына ол айына бір рет хабар алып тұрады да өзінің тағдырынан. Қазір бәріміз өлі болғаннан кейін біз ойымызға не тек біліммен ғана өмір сүреміз. Біздің ақылымыздың бәрі білімге айналып кеткен. Тамақ ішудің барлық тәртібі тұр, жүріп тұрудың тәртібі тұр. Бізге ақыл керек жоқ. Мен көрдім, бәрі білімге айналып кеткен. Сондықтан бұны қазіргі жағдайда халық осыдан рухани үлкен дағдарысқа, күйзеліске түсті. Бұл жағдайда біз мына дін министрі бұл несін өзгерту керек, ғылым мектебі болып қайтып өңіріп бізге. Сол түс көретін. Мен жаңағы дін министрге сіз не айтып отырсыз? Дін министріне қазір бір жақты мына әділетсіздікті доғару керек, масхабты қорғауды. Дін министр деген ол чиновник қой. Чиновник болса енді қандай болса түседі, солай соны жасайды. Иманды мына ғылым мектебі дейді. Неге мен чиновник болсын бірақ енді ол деген діншіл емес ол министр. Сонда да болса енді сонда да болса иман деген нәрсе болады ғой. Иман деген нәрсе болады. Төре дейді. Баяғы кезде төрелер бір-бір кезінде ол соғыс па елді басқарған ол қожалардай тақуалық жасай алмаған төрелер. Бірақ сөйте тұра діннің әділеттілігін Шыңғысхан бабамыз сақтады. Төре ғой. Діннің әділеттілігін Әмір Темір бабамыз сақтады. Мінекей дінді нығайтты айналып келгенде. Кеше Керей хан бабамыз біздің қандай қандарымыз, ел басшыларымыздың бәрі дінді жоғалтқан жоқ. Кеше дінді нығайтты. Діннің арасында әділеттілікті қалыптастырды. Қазіргі жағдайда бізге енді бізге ислам менен христианның арасында әділеттілікті сақтау үшін жаңа отырды дін министрі. Оның бізге түкке де керегі жоқ.
біздің өзіміздің исламның өзіміз бір қазақтың өзін біздің әділетсізбіз, бір бірімізді қырылысып жатырмыз. Ана тарихат қазір масхаб жек көреді, масхаб тарихатшылар жек көреді. Айналып келгенде саясат бар ғой, саясат бар ғой. Екеуі жауын ата жолын жек көреді. Сонда айналып келгенде қазір енді мен осындай талап қойдым, кеше ғана жеткен Кейкі батырдың десін бізге күні бұрын ескертті, аян келді. Қазір бізде зікірмен хабар келіп жатыр. Зікірменнен мынандай хабар келді, Кейкі батырдың басынан шарап ішкен екен, ана шошқа жеген майымен еріндерін былған екен, оны тазартыңдар. Қыстың күні біз соны айттық, тазарту керек деді. Сосын бізге біреу түс, аян көрген, осындай түс көргендер айтып жатыр, біз Кейкі батырдың несі екен, бейіті екен, осында шіріген ағаштар бар, соны көріп жатырмыз дейді. Енді халықтың ішінде бар ғой, тәрбиелеуге болады ғой. Сол жерден, сол Кейкі батырдың өмір сүрген ауылының өзінен мысалы біз соны тәрбиелеп бере аламыз да, сол бейін жиратын табатын. Енді соны қаншама жерді трактормен қазды, анаумен қазды, мына этнограф қалым тарихшылардан айналып келгенде, айналып осы ата жолына сіздер мазақ болып жатсыздар. Осы қазір ғалымдар, осы көбісі ғұламалар өздерінше жаңағы қос қазақты керемет жерге жеткіземіз деп жатыр да, бұлар бір бірін мақтап жатыр, бір бірін ғана түсініп жатыр. Айналып келгенде қазір біздің жастар тәрбиелеп отқан мына тек жастарымды ағайындар сіздер мазақ болып жатсыздар. Олар сылқ-сылқ күліп жүр. Сонан кейін олар әрине мына масхабшы, мына дінде намаз оқығандар, олар өздерін артық санайды. Өйткені олар мастық пайда болады. Өйткені олар аз да болса Құраннан хабар алып жатыр, аз да болса Алла тағала жақындап жатыр, аз да болса жүректеріне жылу кіріп жатыр ғой. Аналардың арамды сонан кейін жүректеріне кіргеннен кейін, ақылдары болды, көздері ашылғаннан кейін, ана жалаң бас шығып отырып тақыр басып отырып әңгіме айтқан адамды олар жек көріп отырады. Біздің әйелдеріміз мысалы мынау еркек мынау ел басшыларының өзін жек көреді да, анаға көздерін жын тұр дейді. Көріп тұрады да көздерін. Мынадан мынандай жын тұр, мынадан мынандай жын тұр. Осындай сіздер мазақ болып жатсыздар. Енді тап осы мазақ болды, енді тереңдей береді. Халық мына ел билікке, дін мына ғұламаларына, ғалымдарға сенуді қоятын заман келе жатыр міне. Бірақ осының бәрін алдын алуға болады ғой. Алдын алу үшін қазір не істеу керек? Мен мұны бұл ел билікті я осы отырған ғалымдар жамандау үшін деп отырмын. Қарақты қайсыда солардың болашағына мен алаңдаумен осындайды айтып жүрмін. Біз осы біз арамыз бірігіміз керек. Неге біз халық негізі билікке сенім жоғалтып жатыр ау деймін. Күннен күнге жоғалтады. Енді осы біздің мына маусым айының аяғында келесі 6 айға біз тағы да жобасын береміз. Құдайдың не беретінін. Сананы біз үш тілменен біз ғылымды боламыз деген осының бәрі елбасымыздың болашақта масқара болу бұл. Бұл мына ғылым білім ғылым министрінің бұл масқаралығы айналып келгенде, сана дегенді айналып білімге айналдыру, сана дегенді Құдай береді. Мен осыны жазып жатырмын. Жан дегенді қазір айтып отсаң, осы мына Құрбанәлі Ишанға да мен сұрақ қоятын болсаң, ең қазір мен бір жақсы ұнататын бір білімді болып отқан Құрбанәлі Ишан ғой енді, былай тарихатын ол жаман емес, бірақ солардың көбісі мен тексеріп көрдім, жандар қапаста жүр, түс аян көрмейді, тарихатшымыз біз пірәдәріміз деп айтады. Олар әлдеқайда масхабшылардың билік тұр. Енді солардың өзі сондай болған кезде масхаб деген анау жалаң бас жалаң айға тұрған Құранды әшейін жаттап жүрген араб тілінен олар не біледі? Ақыл жоқ қой. Тек олардың ақыл тәпсір пәленше түгенше айтты. Арабша сөйлеу біледі, соған мақтан қылады. Осы сол мақтанын соны біздің дін министріміз заңмен қорғап отыр. Міне осы бұның бәрі біз қазір шегіне жетті енді. Мына қазір мінекей алтын нұр түсіп жатыр, халық осындай қапасқа қиналысқа түсіп жатыр. Олардың бәрін біз түзе алмаймыз. Ал енді айналып келгенде біз ата жолында осы қазір мынау менің осы сынап жүрген аққусын қарларым соларда тұр. Бірақ олардың көбісі тәкәппар. Ана менен артық білетін жоқ, мен атам айтып тұр дейді да. Менің әйелімнің өзі маған бағынбайды. Өйткені дейді мен атам айтып тұр дейді да. Ал ол атаң сен соны тәрбиелеу керек қой. Соны тәрбиелеу үшін бізге кәдімгі осы білімге құмар құштар, осы білім алуға осы бұрынғы тәрбиелеге құмар еркектің айтқанын өзін тәрбиеге көретін мына аққулар солар керек біздің. Сонсын сондай мына еркектердің көбісі қолына қамшы ұстайтын солай осы өз төзімділігі бар, осылардың бәрі мына тарихатта өз пірәдар болып жүр да. Нағыз сол жұртты халықтық арамнан тазартатын қазақтың ақбақшылығын меңгеретіндер көбісі кәдімгі пірәдар болып жүр. Осы иә көбісі мына масхабпен бес парызбен сен тимесең мен тимеймін деп өзінің шаруасыменен былай өнерменен шаруашылықпен айналысып жүр да. Шипа туралы айтайық. Шипа деген әр адамның өзінде бірінші әр адам өзін өзін мынау тәнін қорғауды ақылмен басқаруды өз тәнін. Сосын мына ет пен терінің арасын қазір көбісі құрттап кеткен. Қалай киім киеді, терлей бастайды, бас киім кисең өзі қорқыныш кіре бастайды, анадан бір өліп кететіндей сондай. Міне сол қорқынышты меңгеру керек.
әйел адам болсын, еркек адам болсын. Сонан өту керек. Бірінші қорқыныш жеңбей, сен ауруды жеңе алмайсың. Ақыл әр уақытта да мына ұят, ұят өлімнен де биік тұру керек. Ұят деген ақыл ғой. Ол өлімнен де жоғары тұру керек. Сол ұят мен ұят арқылы ұятымызды біз табатын болсақ, әрі қарай енді сосын әрине ол бірден бәрі көрек не болған бұл жерде дәрігерлердің де біз көмегі керек. Бірақ кез келген мінекі ауруды өзінде мына цигун дейді. Тибеттерде цигун деген жеті мына күнді ашу өрісті бойдағы, сөйтіп адам өз өрісі арқылы өзін қорғау, сосын іштегі мына лас нәрселерді сыртқа шығарып тастау. Мына центрофуга дейді, мына өріс айналады да, өріс адам былай аяқтың төмен айналады. Еркектерді төбеден былай жоғары айналады. Сосын мына біздің мысалы киіміз былай түймеленетін болса, еркекте былай айналса, көлденеңнен, әйелдерде теріс айналады мінекей. Өзінің бір ерекшелігі бар. Осы өрістерін айналдыру керек та, сонан кейін сол өрістерін бір 14 күн ішінде кез келген аурудың мысалы өзін-өзін емдейтін дәрежеге жеткізуге болады та. Сөйтіп үш мына сафра лимфа сауда дейді, мына сарықшыл, қарақшыл, сарысу дейді. Осы үш қышқылдың теңдігін сақтау арқылы, яғни арақ пайда болады. Арақ ақыл, мына Құран үнімен жалғанады. Осы Құран үнімен жалғану арқылы әр адам қандай ауруды болса жеңіп шыққа болады. Мына онкологиялық ауруларда іште тұрған қазір жәндік деп кеткен. Іште жәндіктер отыр. Көбісінде әйелдердің ішінде оны шығару оңай емес, оны кез келген әйел шыдамайды. Мына ішінде жылан болып кеткен де, жыланға айналып кеткен энергетика тұр деп. Соны біз шығарамыз. Оны қазір ана жын шығару деп атыр да, олардың бәрі түрде энергетикалық түрде қуат. Ол денеден шыққаннан кейін оны өзі сезеді, бойы жеңілдей бастайды кезген. Бірақ соның өзінің күтімі бар, соның өзінің тәрбиесі бар. Сол уақытта мына әйелдер көкірегінде жеті өзі болады, жатырдағы бездерлері бар, солар қайттан шошып оянады. Көрдің бе? Сол кездері көбісі дәрігерге жүгіріп кетеді. Ол дәрігерге біз енді көрдің бе, осыны бұл жерде адамның өзіне деген бір мықты сол соны қайта қайта осы мына тазару арқылы, мына зираттау арқылы соның бабын ілетін болса, анау біраз уақыттардан кейін өзін өзі жойылып кетеді. Өзін өзін адам енді мұндай жағдайда адам енді қайтып ауырмайды ана аурумен. Міне иммун қалыптасады да, иммун деген сол. Енді біздің әкешелеріміз бар, ата-аналарымыз бар, кезінде түрлі аурулармен өтті, түрлі жарақаттармен өмірден өтті ғой. Солардың бәрі жанда ана өрісінде қалып қояды. Сол өріс болып бізге қайттан енеді. Ол жарақаттанса, кезінде мысалы қолы кесілді, басқа нәрсе, сондай ауру бізде пайда болады. Мен шешем мына онкологиялық қылтамақ ауруменен қайтыс болды. Мен қатты уайымдадым, кішінде ата жолына келіп осында көмек бере алмадық деп. Сөйте-сөйте жүріп бір уақыттарда шешеміздің басы көтерілді, әр уақыт болды. Сөйтіп сол енді көтерген ана ауру маған кеп. Бір келінімізге ауруды мына інімнің ол 40 жасында сондай тамақ ауруынан, қылтамақтан қайтыс болып кетті. Көрдіңіз бе? Ол соқты ол тұқымнан. Ол тұқымнан шықпайды, карма деген сол қарғыс. Қарғыс деген ауру ғой енді сол. Сол сөйтіп келіп маған не қылды, мен бір жеті он күнде ауырып жүрдім, бір жағынан қорықтым, екінші жағынан қуандым, өйткені енді менен басқа ешкім де бармайды ғой ол енді. Сөйтіп мен онан өзімнен өзім жазылдым Құранның арқасында. Өзімнен өзім жазылдым, Құдай мені дем берді маған, ауырымнан шипа берді. Сол мінекей шипа деген сол, енді ол шипа бергеннен кейін керісінше менің өрісім де сондай қылтамақ ауруларына дем салатын жаңағы билік пайда болды. Яғни Алла тағала кімде қандай ауру болса, сол ауруған шипасын күресіп, өзі сол ар ұятпен күресіп, соны жеңіп шығатын болса, сол сор алқыны енді ол өткізгіш жаңағы көзгілдірік. Көрдіңіз бе? Көзгілдірікке айналдырады. Яғни Алланың беретін қуаттары, әруақтық қуаттар сол адам арқылы өтіп, сондай ауруларға шипа береді. Міне онан артық қандай сауап бар бізде? Міне осы сауапты әрбір қамшы ұстаған мысалы қазақтың, енді қазіргі қазақ қанша қазақ болады болса, соның кем дегенде бір осы уақыттарда жүзден бір қамшы ұстайлады. Кейін оннан бір қамшы ұстайтын дәрежеге жетуіміз керек та. Мысалы қамшы арқылы біз арамнан тазартатын болсақ, енді осы арқылы қазір әлем Америкаға 2,5 миллион доллар беріп, осындай жазылмайтын аурулар не болып, онан кейін 2 жылдан өліп қалып жатыр да, мына жұлдыз, керемет бір не аталғандар. Соларды мына цигунменен қазақ жерінде емдеуге болады. Міне көрдіңіз ба? Болдырған енді қараңыз енді, қазір енді мынау дұрыс, мынау біздің елбасымыздың ең бір үлкен бір, мен өзім жұрт не десе о десе мен ырза болатын, мына экспо дейді да, бұл енді ғылым ғой. Ғылымның ошағын қазақ жерін ашты Астанадан. Бұл ғылымның ошағы, мен кімдер келсін, қалай несін енді айналып кеткенде осы арқылы біз енді осы жерде қалдық. Жұрттың бәрі ең жетістікке жеткен технологиясын алып келді. Біздің енді балдарымыз көреді, осыдан бір ой пайда болады, осыдан бір енді соған ашынды қазақ халқында үлкен ғалымдар пайда болады. Соған бір себеп болды.
мына біз үлкен бір кілттің ашамыз. Бірақ енді мына екінші жағынан біз қазақ халқы рухани болған дайын болмадық. Әуелі біз рухани дайындап алу керек. Қазір көресің, ғана айтып отыр, үстері шаң нұр деп. Біз айналып келгенде, егер де сол шетелдіктер бізді аралайтын болса, біз ғана осы сияқты көтін ашқан, жалаңаш жүрген өздеріне толып отыр да, біз ешқандай рухани үлгі бере алмаймыз. Бір екіншіден, бұл ған біз өзім шақырған, ол 2,5 миллион адам келеді дейді. 2,5 миллион адам дегенден қарап отырсаң, олар сол осы жерден кеп тамақ ішеді ғой. Көрдің бе, азық-түлік тұрғысында біз сол әлі базамыз дайын емес екенін көрсетіп отыр. Аяқ астынан қымбатшылық пайда болады. Бір стакан кофе 1000 теңгеге беру деген масқара ғой. Біз керінше солардың бәрі арзан тамақпенен, өзіміздің дәстүрімізбенен осындай біз үлкен бір жарнама жасауымыз керек еді да. Олар жүрген кезде қазақ халқы дегенді өздері ойларын кетпей, бізге сондай бір сағыныш, сондай бір келуге құштарлық болу керек еді да. Енді бұның екінші жағы бар, экспоны көгілдір. Көгілдір деген не мынау? Жасыл экономика дейді ғой. Жасыл деген өзі Мұхаммед пайғамбарымызбен байланысты. Жасыл қуат деген ғылымның ең жоғарғы шегі ғой. Осы жасылдан біз өсіп өнеміз. Біз жасылменен біз баланың бәрі осы бала көтермей, осының бәрі жасылдықтың жоғалып кетуіне байланысты. Жасыл не? Оның ішінде сары нұр, иман жоғалады. Жасылдан иман жоғалса, болды біз барлық нәрсе қуат тоқтайды. Сосын жасылдың екінші жағы біздің қазақ елінде тұр. Ол 136 бізде ошақ бар қазір. Сол ошақтарды ашуға енді көрдіңіз ба? Елбасымыз дұрыс деді, рухани жаңғыру деді. Енді оны жарайды, енді оны бүге-шігесіне дейін білмейтін шығар, енді маман емес қой енді оны. Бірақ айналып кеткенде жұрыс жақсы бастама не ол, тарихтың жаңғыртайық деп жатыр. Осы бүкіл бұрынғы ата салттарымыз қайтып оралайық деп жатыр. Енді осыны меңгеретін біздің өзіміздің осы сол ел болатқан ақпарат басында ұстаған көбісі арсыз да жалаңбас жүреді. Иман жоқ, намаз оқмайды, тақуалық жоқ, әулиелік жоқ. Сөз деңгейінде, тілін білімде мен мынаны жазып едім деп оларға жақсы болды да, енді өздерінің кітаптарын жақсы неғылатын болды. Кез келген баяғы кезде мінекей елбасымыздың бір жағы мына совет үкіметінің коммунистік партияның кезінде тәрбиеленген із қалып қойғанда. Кезінде мынандай болды бізде. Мен Жалағаш деген аудан туып өстім ғой. Мына Москвадан хабар келетін деп. Күрішті пәлен күні орасыңдар дейді. Күріш әлі піскен жоқ. Оның әлі жағдайы жоқ. Пәлен уақытта жүгіріп егесіңдер деп хабар келетін да. Амал жоқ, соң көктей солдырып, ана күріштің жиектерін орып, ана уәкілдер көрсінде сүйітіп, ана батпақтап, ана комбайндар бас сүйітіп атады да, ана жағын пісіру үшін тығып қоятын тұғын. Сүйітіп барып, пісіріп барып, сүйітіп жинайтын. Осындай жағдай енді қазір біздің елбасымызда да ылғи сондай да, мына жолдауларында да, бәрінде де тек жоғарыдан береді да, оның ар жағында ол соған халық дайын ба, дайын емес па, соны меңгеріп кететін маман бар ма дегенде, онда жоқ, ол өзі елбасының өзі қойды, дін министрін әкелді де, сен дінді басқарасың деді, анау ғылым министрін саға деп алып та, ол енді бизнесмен ғой жүрген, 16-та нені басқартып қойды, білім басқарды, болды, жаңалық ашасың дейді да. Қайта қазір діни министр жаңалық ашпай жүргенінде мен иманды екен деп қуанып жүрмін да. Қазіргі министр сайланатын болса қорқатын болдық, өйткені ол жаңалық ашады да. Ол жаңалықты қайдан алады? Шетелден барып көріп келеді да мінекей. Шетелден көріп келеді, жаңалық ашқанды біз ақыл санайтын болдық. Соны абай атамыз айтқан ғой, ана жынды деген жаңашыл болады деп. Шын ғой, енді бәрі жындылар, енді осындай енді көгілдір нені ашатын, қазір осы тарих, мына біздің этнограф тарихшыларымыздың бәрін айналып келген кезде аян кітабы жоқ, иманы жоқ. Яғни шатақ иманды олардың бәрі. Иман шатаққа айналып кеткен. Енді олардың біздің тәкәппарлығы, осы ауылда қарапайым мына қойшымас аян көретіндері бар, соны дайындай болады десе, оларды көре алмастық бар. Мінекей қазақты құртып атқан көре алмас. Біз бір бірімізді тартып. Олар жоғарыда дәрежесі атақ дәрежесін алып алды. Мысалы қазір мен дін министріне мен ешқандай зияным тимейді. Мен мысалы анау Ержанға да мұфтиятқа зияным тимейді. Құпия мен соларды тазартып мына зікірге жалғар едім да, өздері көрсін. Солар келді деп айтпас едім да. Сол имамдар келіп бізден үйренетін болса, зікірін деп атын. Олардың тәкәппарлығы жоқ. Көрелмастығы бар, тәкәппарлығы бар. А маған керегі жоқ. Маған ат басында алтын тілеймін, сен дін министрі бол десе, мен ешқашан келіспес едім да. Келіспеймін. Болмайды өйткені. Өйткені, егер де сәл қызметкеніме қазір дүниеге қарай қызықтым да, мен ол кезде мына иманым шатаққа айнала бастайды. Мен ақыреттен айырыламын. Сондықтан мынау ақыретпенен жұмыс істейтін адамдар, олар байлықпен қоса жүрмейді. Мына аққусын қаларымыздың кезінде болса дүниенің соңына түсіп кетті, ана жағын білдіріп алды. Сондықтан кімде кім шынымен ақыретін түзегісі келетін болса, оның үлкендік жасқа жету керек, пісу керек. Жастары да барып оны имам қылып, оны алып ақыретке білгіш қылып қоюға болмайды, өйткені ол өйтіп бала шағасына азық керек, ол жас сияқты жүру керек, ол астына көлік міну керек.
ол дүние жинау керек. Ондай жерде онда ақыреттің несі білімі болмайды. Жақсы, қорытындысы. Екі байлық қатар жүрмейді. Қорытынды айтқаным мынау, Рамазан айы бүгіннен бастап 9 шеңбер төселеді деген жаңа біз бірін айтып біріне кетіп қалдық. Осы 9 шеңбер күн ыстық болып тұр, 9 шеңбердің үшеуі бір ерекше болып төселіп жатыр. Бұның бәрі қазақ халқына өткен нұр. Осылардың бәрі қазақ халқына келіп жатқан аян кітабы ашылып жатыр. Осыңғалды бұл тартқан енді көп мынау ауру сұрқаулар, мынау көп нелер қыспақ түсіп көбейе береді, бірақ айналып келгенде жақсы өзін таза ұстай білген, өзін осы бір ата дәстүрмен сәйкес жүре білгендерге Алла Тағала мына тағдырларында үлкен бір берекет келіп жатыр. Енді аян мына жамағат халайық аян көретін болса, мына берекет деген ақ боз атты көреді. Ақ боз атты көрсеңіздер, ақ түйенге, ақ түйенің қарын жалы дейді ғой. Мына ақ түйені көрсеңіздер, ақ боз атты көрсеңіздер, сол осы сіздердің әулеттеріңізге, өздеріңіз жасаған еңбектеріңізге беріп отқан Алланың сыйы деп біліңіздер. Сондықтан мынау енді алда көп нәрсе мынау пайымдап жатыр ғой, біз құрып баратымыз, өйтіп баратымыз, ел білік жеп жатыр, ішіп жатыр, бүлдіріп жатыр деп мына шатақ иманға халықты бір азғырып жатқандар көп, қалайда дүниеге байлауға тырысып жатқан. Мейлі қандай Сүлеймен пайғамбарымыз да кезінде мына Қызылорданың жерінде шыны қала салған екен. Қазір сол алдымен тұру болды, астына кітаптар жатыр. Сүлеймен пайғамбарымыз да қаншама дүниені жинаған екен, бірақ соның бәрін жерден шықты, жерге қайтып алды ғой. Дүние жыланмен байланысты. Егер де сен дүниені көп неғылатын болсаң, міндетті түрде жыланға жолығасың. Міндетті түрде жыланға жолығасың. Қай жерде алтын болса, жылан қорайды. Сондықтан енді ағайын, оның дүние де керек, бірақ мына рухани болса, мына алтын байлығымыз, рухани нұрымыз, осылардың бәрі елдігіміздің бәрі осы біздің ар ұятымызбен байланысты. Ардан үлкен байлық жоқ. Бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақ жаулық, үшінші байлық он саулық дейді. Осы үш байлықтан біздің ар деген қуатымыз пайда болады. Оның саны 42. Сол таңба ыдысымыз біздің мына кер жазуы, қазір біз ауыстырамыз, латын қарпін ауыстырамыз, сол таңбамыз тұр мінекей. Біз сол таңбамызды әлі толтырып үлгермеген де, соны құйып үлгермеген де кеше ғана басталды. Біз сол таңбамызды әлі меңгерген жоқпыз. Енді сол арымыздан, ұятымыздан сатып қашып түптен азындыққа түсіп жатырмыз. Сондықтан есімізді жиюымыз керек. Бір бірімізге осы мына қазақ екенімізді, бәріміз осы қазақ баласы екенімізді, қазақ деген бабамыз мына отырар кітапханасын қорып жатқан, сол отырар кітапханасында үлкен біздерге Алланың сыйы, әлемнің алдында қазақ халқының ең үлкен аға ұлт болып саналына біздің осы тарихи шежіреміз бар, ізбөр деген кітабымыз бар, теріге жазылған кітап, тарихи мұрағаттарымыз бар. Алла Тағаланың бізге беретін осы жер астынан қазына байлығы бар. Астананың өзінде қазір қарап отырсаң, қасынан салды, бұл жерге газ қуаттар жетпей отыр. Осылардың бәрін анау не керегі бар бізге? Қызылордадан тартуға не керегі бар бізден? Мына неден тартуға? Батыстан, біздің өз жердің өзінде Шыңғыстаудан, осы Балқаш түбінен Алла Тағала бізге газ деп береді. Алла Тағала бізге қазба байлығын да береді, бізді бай да қылады. Биылғы жылы егін бітік болады, егін жемісті болады. Егінді салғанда егінші көпшіліктің несібесі деп салады ғой. Сол көпшіліктің несібесі Алла Тағала бәрі айырмайды, бірақ біздің мына бидайымызда, негелерімізде ақуыз азайып кетті, сарысы көбейіп кетті деп жатыр мінекей. Сондықтан оны ақуызды көбейту үшін біз мына ана тілімізді араластырмай сөйлеуіміз керек, қадірлеуіміз керек. Біз мына шатақ иманымызды, тәкәппарлығымызды, тектілігімізді бәрін мақтан қылмай, сол тектілігіміз керінше біз Құранның үніменен суаруды, бұрынғы тектілік қалпымыз қайта табуды, болашақ ұрпақтарымыз біздер үшін қызарып ұялмайтындай ел болайық ағайын. Әмин.